Өзге ақпаратпен жалғастырамыз. Бурабай мемлекеттік ұлттық табиғи паркінің аумағында тыныс тіршілігі бөлек, балықшылар қалашығы бар. Ау салып, нәпақасын тауып отырғандар мұз үстінде жүзден астам шатыр тігіп қойған. Олар 3-4 күн қатарынан қонып балық аулайды. Балықшылардың қауырт жұмысымен әріптесім Ұмсындық Наурызбаева танысып қайтты. 50'den asqan Alexey Romanov ömürün osı salağa arnağan jan. Ol kay kölde kanday balık kezesetinin, onu aulau jolların 5 sausağınday jatka biledi. Bul kasıptın kırsırın atasından üyrengen. Endi bilgen tügenin özinen keyingi ırpaqqa amanattap ketmek. Zimniy rybalka. Kısta balık aulau öte kızık. Osılay muz üstünde oturup barlığın qadağalap oturamın. Munda balıktın tür-tür kezdeset. Sonduktan balıkçılar da köp. Bul ispen ondağan jıldar boyu aynalıssam da karmakka olja tüskende däl bala kezimdegidey kuanamın. Muz üstünde tigilgen şatırlarda balıkçılarga barlık jağday jasılgan. Işi jılı, auqattanıp alatında, jatıp dem alatında arnayı orın bar. Oğan qosa ішінде отырып ақ қармақты көлге жіберуге болады. Мұндай арнайы шатырлардың қоршаған ортаға еш зияны жоқ. Ішінде барлығы газбен жабдықталған. Балықшылар мұнда 3-4 күн қатарынан қонып балық аулайды. Балықшылардың жұмысы қауырт, түні бойы көз ілмейді. Ең бастысы қолдағы қармақты жібермеу, әйтпесе олжадан қағылады. Шыдамдылық пен қажырлықты талап ететін бұл кәсіпті бірі ермек етсе, қалғандары табыс көзіне айналдырып отыр. Я рыбачу здесь на этом Щучьем озере. Осы Щучье көлінде балық аулап жүргеніме 3 жыл болды. Бұл жердің табиғаты да тыныс тіршілігі де бөлек. Еш нәрсеге алаңдамай, тынымсыз еңбек етеміз. Бір күнде шамамен 5 келіге жуық балық аулаймыз. Тау үстінде арнайы бейне бақылау камералары орнатылған. Осылайша ұлттық табиғи парктың қызметкерлері балықшылардың қауіпсіздігін әрдайым бақылап отырады. Бұл түрлі заң бұзушылықтардың да алдын алады дейді мамандар. Түнде де кезекшілік міндет атқарамыз, күндіз де кезекшілік міндет атқарамыз. Өзіміз топ болып, үш адамнан, екі адамнан топ болып жүреміз осында. Шортан балығымда кездеседі, қара балық, лин, сын. Карп деген балықтарына, рипус деген, пелет деген балықтарымда көбінесе рипус деген балықта олайды. Балықшылар қалашығы Шөше көлінің аумағында орналасқан. Мұнда кіру үшін арнайы жолдама алуға жет. Ал мұз үстінде шатыр тігем десеңіз, ұлттық парктың анаулы бөлімінде тіркеуден өтуға жет. Ұмсындық Наурызбаева, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақмола облысы.